Қымбатты көрермендер, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді Ақтөбе жері жалпы таланттардың мекені десек артық етпегеніміз себебі біздің алтын баламыз, алтын дауысы Димаш Құдайбергеновтың қазіргі кезде енді тек облысымызда емес, елдің түкпір-түкпірінде жалпы өзінің фан-клубтары бар. Енді біздің студиямызға келіп отырған меймандармен таныс болыңыздар. Димаш Құдайбергеновтың Ақтөбедегі фан-клубының мүшелері, таныс болыңыздар. Сармантаева Орал, Зейнеткер, және де Сатқанова Гүлзада, және де Көшкінбаева Ғазиза Сержанқызы бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңіз қалай? Қош келдіңіздер, рахмет. Енді ең алғашқы сауалды мынадан бастасақ, жалпы Димаштың өнеріне деген махаббаттарыңыз қай уақытта ашылды? Оянды дейікші. Оянды. Махаббаттарымыз оянды кезінде біздер Димаштың әкесін, анасының танитын едік. Біздің белгілі әншілер бүткіл республикамызға. Сол кезден танитын едік, баласы бар осындай Димаш деп. Негізі 2012-де Жас қанаттан бері басталды біздің шын махаббатымыз, өзімдік. Кезінде сол кезде бірінші орын алды, сол кезде мақтан тұттық біздер деген. Біздің ақтөбелік қарапайым бала осындай деңгейге жетіп жатыр. Одан кейін сол кезден жақсы көріп қалдық та, мен өзім содан бері қарап жүрдім, осы Димаш бір жерден шығу керек, жақсы өлең айтады екен, дауысы да ерекше, өзінің вокалы да ерекше бала екен, сол кезден байқадым да, жақсы көріп жүрдім. Одан кейін Славян базарында шықты 2015-те. Ол кезде тіпті жақсы гран-при алды. Бүткіл әлемге деуге болады, бірақ СНГ-ға бірінші ол кезде нетті. Сол кезден бері жақсы көреміз. Енді өздеріңіз білетіндей, қазір тек қана біздер емес, шар бойында деп айтуға болады мақтан тұтатын. Біздерден бетер де шетелдіктер өте жақсы көреді. Біздерден артық жақсы көреді. Ол баланы жақсы көрмеуге болмайды деп айтуға болады. Бәріміз де мақтан тұтамыз. Өзіміздің жерлес, сондай деңгейі қазір деген биікке кетті. Қазір өздеріңіз білет шығарсыңдар, мүмкін білмейді шығарсыңдар. Американы шулатып жатыр. Әрине. Иә. Американың MTV USA деген платформасы бар. Бүткіл жер бетіне жайылған өте әйгілі. Қазір сол жерге біздер міне жанкүйерлер деп айтуға болады. Оны жанкүйерлер сол екінші орынға бір айдан артық болып дауыс беріп, соны екінші орынға сол жерде бестіктің ішіне кіріп отыр Димашты. Сол Америкадағы сондай деңгейі мықты әйгілі платформаға біздер деген соны жылжытып отырмыз. Қазақ тілінде жазады. Тамаша, керемет. Енді ол әлде дауыс беру жүріп жатыр ма? Жүріп жатыр. Қымбатты көрермендер, енді дәл осы сәтті пайдаланып, дәл осы біздің студиямызға келген меймандардың пікірінше жалпы осы платформаға кіріп, арнайлап дауыс бермеген болсаңыздар, дауыс беріп, алтын баламызды көштің алдына шығаруға ықпал етсеңіздер болады. Сіздер айта кетсеңіздер, қай сайтқа, қандай номерге біз дауыс беруіміз керек? Сайтқа болғанда YouTube-та MTV USA десеңіз шыға келеді. Сол кезде тікелей эфирде астында жаңағы өздерінің пікірлеріңізді жазуға болады. Димашты қайта-қайта. Негізі ол мына жұма күні біздің уақытпен 3-тен 6-ға дейін болады. Сол сонда жұма күні таңғы бізде ыңғайсыз болып тұр, мүмкін сонан да шығар. Бізде Қазақстанда онша көп дауыс бермейді. Оны көтермелеп отырған кілең шетелдіктер. Американың өзі 50%-тен 60%-қа дейін. Енді бізде күн батқанда ол жақта таң атады ғой. Америкадағы жанкүйерлер 50%-тен артық 60% Америкадағы жанкүйерлер көтеріп отыр Димашты. Біздер енді шетелде емес, өзімізде де осындай дауыс беру болып жатады. Бізде де жақсылап тұрып біздер жылжытып жатырмыз, бірақ ондай емес. Біздерде жаңағы жанкүйерлік деген енді дамып жатыр. Тіпті жоқтың қасында болды ғой, біздер білмедік, оны түсінбедік. Димаштың арқасында білдік. Димаштың арқасында білдік. Енді Жас қанаттан айта алыңыз. Айта беріңіз, бастап. Фан-клуб жайлы айтсақ деген, енді біздер, мен өзім мысалға 2017-де Қытайда Димаштың дауысы шыққанда, осы неткенде, өзім іздестіріп көргенде, өзімнің көңілімді осы
кімге айтсам екен, кіммен бөліссем екен, адамдардың бәрі мендей болып жатыр ма екен, Димашты біздердей көріп жатыр ма екен деп сөйтіп жаңағы қазіргі заманда сайттарда, интернет нелерде қарайсың ғой. Сол кезде ВКонтакте неде ең бірінші ашылған Евразийский фан-клуб. Бірақ онда русскоязычный деп қойған. Ең бірінші СНГ-да ашылған сайт фан-клуб, Евразийский фан-клуб деген. Соған кіріп кеттім да, сонда өте көп адамдар, менен де уже бұрын неше мың адамдар өздері сол жерде жазып жатыр екен. Көп мықты нелерді, мен тіпті деген қазақшада, орысшада жазып жатырмын ғой, мен олардың айтқан сөздеріне, олардың сезімдеріне мен тіпті сөзбен жеткізе алмаймын. Димашқа риза болатынымыз, себебі осы бір қаншама әлеуметтік желіде болсын, YouTube желісінде болсын, Қытай азаматтары болсын, басқа мемлекеттің азаматтары болсын, әйтеуір аудармашының көмегімен болса да қазақша жазып, Димаш бір сөзбен айтқан кезде қазақ тілін бүкіл әлемге үйретіп жатыр десек артық етпегеніміз. Енді сіздерге кезек берейік, жалпы енді фан-клубтың қатарында қашан болдыңыздар, қашан келдіңіздер, жалпы осы фан-клуб арқылы басқа да мемлекеттің азаматтарымен, азаматшаларымен танысқан шығарсыздар. Мен өзім 2018 жылы кірдім мына Ақтөбенің фан-клубына февраль айында. Бұлай енді айтсам, бірнеше фан-клубтың есінде тұрам, чаттарында араласамыз біздер. Көбіне көп Россияның фан-клубындеміз. Енді мына бір заттармен таныстырып кетсеңіздер, жаңа айтып жатсыздар, шетелден алып келінген деп. Сосын айтайын дегенім осы Ақтөбедегі фан-клубты. Содан кейін сол ВКонтактенің ішінде іздестіріп жүріп ақтөбеліктерді таптым. Бар ма екен? Бар екен. Бірақ өзіңіз байқап отырғандай, біздер енді біраз жасқа келген адамбыз, жастарды әрі-бері шақырдық. Ол кезде бірінші кезде біздер тек қана шақырып қоймай, жастар қазір өзін көбіне тек қана комментарий жазып отырсам, лайк қойып отырсам, я болмаса дизлайк қойып отырсам, бір нәрсе қызмет жасауға, бір нәрсе жасауға онша жоқ. Сөйтіп өзіміздің чатты аштым Ақтөбеде. Ақтөбе фан-клуб деді, бірақ біздерден көбіне Евразийский фан-клубпен көбіне жасаймыз. Сол кезде осы қыздармен бір қазір деген жақсы нақты жұмыс істеп отырған 2017-тен бері 15 қыздар бармыз. Байқағаныңыздай осындай жастағы жанкүйерлеріміз. Сосын Арнау деген концертіне Астанаға біздерден өзіміз фан-клуб болып 10 адам болып бардық. Сол кезде шетелдіктермен кездестік. 500 адамға бізде деген концерттің алдында кездесу болды. Бүткіл мемлекеттен, шетелдіктен келген адамдардың. Сол кезде мына сыйлықтарды бір-бірімізге беріп, осы шетелдіктердің берген сыйлықтары мыналар. Коста-Рикадан ерекше. Түрлі нелер бар, сувенирлер бар. Мысалға мына бір альбомды Америкадан бізге сыйлыққа алып келді. Мында Димаштың Қытайда жүрген суреттері, қай күні, қай концертте, қай уақытта жүрген барлық суреттерін шығарып алып келген. Бұдан қоса жаңағы көп сувенирларын біздерге өнерге деген құрмет қой бұл. Мысалға біздің таңғалған жеріміз Польшадан келген фан-клуб тіпті тағамдарына шейін алып келді сол жерге. Тағамдарын бәрін, қаншама 500 адам бармыз, бәрімізде сол тағамнан ауыз дейді. Көп өткен, былай жайып қойған, бәрі де сол Димаш деп біздерді, енді ақтөбеліктер деп біздер тіпті деген төбелеріне қоюға жақсы болды. Біздерге жаңағы сондай не болды деген. Енді біз бақыттымыз ғой. Біз Димаштың туып өскен жерінде тұрмыз. Димаштың оқу орны қасымызда тұр. Мектебі де бар. Енді бір аралап, бір арнайы бейнематериал түсіріп, YouTube платформаға салып, басқа да мемлекеттегі фан-клубтармен бөлісіп, алдағы жоспар бар ма сондай бір тамаша бір идеялар? Біздер басқа фан-клубтармен қызық қой оларға. Байланыстамыз, өте қызық. Біздерге қарағанда олар дамыған елдерден олардың жаңағы шығармайтыны жоқ, айтпайтыны жоқ, осы түрлердің бәрін біздерге қызық қой, біздер көріп көрген емес. Мысалға, тек қана мына значоктың өзін біздер жаңағыдай бірінші көріп отырмыз, сөйтіп тауып жүруге болады екен. Жоспарында ғана көретін едік. Мақтан тұтуға болады екен деп. Жалпы алдағы жоспарларыңызда бар? Әрине бар. Біздер әрқашанда, мысалға, Евразийский фан-клубта 55 мемлекеттің адамы отыр.
Қазіргі таңда тек қана ВКонтакте деген платформада 23 мың адам бар. Біздер күнде байланыс. Оның ішінде Украина, Россия, Болгария, сосын көптен Япония, сондай көп адамдар отыр. Сосын айтайын деген жаңағы ғажайып нәрсе, біздер жылда Димаштың жанкүйерлерінің атынан қайырымдылық ұйымдастырамыз. Бәрекелді, уақыттарыңызды бөліп студияға келгендеріңізге алғысымыз шексіз. Алдағы уақытта біздің студиямызға тағы да келіп кеңінен тарқатамыз деген ойдамыз. Енді Димашқа бұл 10-15 минут арнау бұл өте аз. Енді алдағы уақытта дәл осындай арнайы бағдарламаларда арналады деген ойдамыз. Сол кезде міндетті түрде біздің студиямыздың төрінде отырып Димаш жайлы қызықты ақпараттармен бөлісеміз деген ойдамыз. Рахмет келгендеріңізге. Қымбатты көрермендер, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қашанда төрімізде қазақтың үні, Димаштың әні шырқала берсін.